Аттың жақсы байларда, қыз жігіттің жақсы найманда. Қырғыз болсаң, болыс бол, қазақ болсаң, жаныс бол, арғын болсаң, алтай бол, алшын болсаң, адай бол. Мен адаймын, Қарасай. Найман болсаң, матай бол дейді. Мынау асты тада бүйтіп киноға түсіп жатырмын. Жер қанаты Жетісай. Мынау аспаннан алапат келіп, жерден пәлекет келген кезде бірген Аллаға салауат ет дейді. Алған келіншектерің, жігіттер, көргенді мынандай текті жерді бұзып жатыр. Ай, Алби. Тұрмысқа шыққан қыздар, байдан қайтып келмеңдер. Байдан қайтып келгенше өліңдер. Мен айтып отырмын, байдан қайтпа. Қайта шапқан жау жаман, қайтып келген қыз жаман. Қатын алатын болсаңдар, жігіттер, көргенді мынандай текті жерді қызды алыңдар. Ата анаға қызмет қылатұғын болсын. Көзі жас ботаның көзіндей, аузы оймақтай 32 маржан, фигура мынандай стандарт болсын. Ондай қыздар керек емес. Екі ерні помидор, екі аяғы коридор, маймылдар. Маймылдар алмаңдар. Найман! Бәурем! Алби. Бұрып.